Ақтауда біреу зорлап, әбден азаптыған 6 жастағы қызға шетелдік дәрігерлер көмектеспек. Көп қан жоғалтып, ауыр халде жатқан ойын баласын емдеу үшін отандық мамандар Ұлыбритания мен Австрияның ақхалаттыларынан кеңес сұраймыз дейді. Қазір бүлдіршін Астанадағы ана мен бала ғылыми орталығындағы жансақтау бөлімінде жатыр. Баланың жалпы жағдайы өте ауыр, әлі де өміріне қауіп төніп тұр. Динамикалық бақылау кезінде өзгеріссіз аппаратты тынысы арқылы демалып жатыр. Жүрек қағысы және тамыр соғылары, жүрек жұмысы бәрі дәрі-дәрмектің көмегімен. Азғыннан қорлық көрген бүлдіршін екі күн бұрын Ақтаудағы облыстық балалар ауруханасынан Астанаға ауыстырылған. Оны елордадағы ең білікті невролог, балалар гинекологы, хирург қайта-қайта тексеріп жіті қадағалауды. Бірақ әзірге еш нәтиже жоқ. Алған жарақаты өте ауыр болғандықтан кішкентай науқастың беті бері қарайтын емес. Енді отандық дәрігерлер Кембридж және Вена университеттерінің профессорларымен кеңесіп көмек сұрамақ. Естеріңізге салсақ, 20 тамыз күні Ақтауда 6 жастағы қыз жоғалып кеткен болатын. Бірнеше сағаттан соң қансыраған бүлдіршін саяжайдан табылған. Сөйтсе оны біреу зорлап кеткен. Полицейлер бір күдіктіні ұстады. Дүкендегі бейнебақылау камерасына түсіп қалған еркекті сақшылар қала маңындағы құрылыс нысанынан тапқан.